Алматыда ақын Ибрагим Исаевті еске алуға арналған бақ өкілдері арасында бильярдтан жарыс өтті. Бұл жолы журналистер шығармашылықта емес, тастаяқта кімнің мықты екенін анықтады. Таңертең басталған ойынның жеңімпаздарына кубокпен қаржылай сыйлықтар табысталды. Турнирдің негізгі мақсаты Ибрагим Исаев ағамызды бір жыл болды кеткелі, ұмыттырмау. Сон Ибрагим Исаев ағаның өмірі бильярдпен тікелей байланысты болды. Жазушылар одағының ең бірінші турнирінде бокс чемпионы атанды осыдан 10 жыл бұрын. Арнат Байсейітов, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.